Президент Назарбаев қоғамды кезгелген заң бұзушылыққа төзбеуге шақырады. Парламенттің ашылу сессиясында сөйлеген сөзінде ол үкімет пен депутаттық корпусқа қоғамдағы құқық бұзушылыққа төзімсіздікті қалыптастыру туралы тапсырма берді. Ни у кого не должно быть никаких сомнений в неотвратимости и справедливости наказания за любые преступления и нарушения законов страны. И в то же время нельзя потворствовать правонарушителям, поощрять легкость отношения граждан к законам. Если мы будем все время либерализировать, тогда уже и наказывать никого не будем. Несколько раз помогли провести рейды по борьбе с неправильной парковкой. Азаматтық қоғам өкілдері болса, велосипед ойлап табудың қажеті жоғын айтады. Яғни, құқық бұзушылықтарға деген төзімсіздік президент тапсырмай-ақ қоғамда қалыптасқан. Мәселен, «Я паркуюсь как осел» жобасының қатысушысы Руслан Бақтыгереев аталмыш сайтта 10 мыңдай сурет пен 1000-нан астам видео барын айтады. Бұл ұсақта болса, заң бұзушылықтарға шыдамаған азаматтардың төзімсіздігінің жемісі. Тек азаматтар төзімсіздігі мен органдар әрекеті үйлесіпей тұр. Общество, в принципе, готово. Азаматтық қоғам күресуге дайын, алайда құқық қорғау органдары қызықпайды. Мәселен, біз жол комитетіне Алматы мен Астананың жол полициясына шықтық. Олар бір-екі рет қана рейдке шықты. Әріптестік сол жерде қалды. Ал одан да жоғары деңгейлерге шыққымыз келген бастама сәтсіз аяқталды. Полиция города Алматы и города Астаны. Қылмысқа жаны күйіп, көз жұма қарай алмайтындар үшін бұл қоғамда орын жоқ. Кәсіпкер Қанағат Такеева бұндайды басынан өткізген адам. Ұлттық қауіпсіздік комитетіндегі парақорлық пен қорғаштағы жемқорлықтың бетін ашқан ол өзінің сотталып кете жаздағанын әлі ұмытпайды. Заңсыздыққа төзімсіздіктің мына жүйеде мүмкін емес екеніне көзім әбден жетті дейді. Я считаю, что Нурсултан Абишевичу нужно. Мен Нурсултан Абишевичу қоғамды төзімсіздікке шақырмау керек деп есептеймін. Керісінше, мына жүйені сындыру керек. Заңдастырылған жүйені. Және де төменнен бастаудың қажеті жоқ. Халық онсыз да дайын. Халық оны өз жүйесін толықтай күйретуді бастаса ғана сүйетін болады. Полностью ломать свою систему. Бүгінгі құқық қорғаушылар көрген құқайдан сабақ алу керек. Сарапшылар сөзінің түйіні осыған саяды. Яғни, қоғамның көзжұмбайлыққа баруынан өзге амалы жоқ. Егер шыдай алмаса, арандатушы, немесе әлеуметтік араздықты қоздырушы аталмақ. Мұнайшылар құқының бұзылуына төзімсіздік танытқан заңгер Наталья Соколова тағдыры осының бірден бір дәлелі дейді.